Астанада Анатолий Храпатыға арналған ескерткіш тақта қойылды. Атаңызға айналған ауыр атлет есімі өмірінің соңғы жылдарын өткізген тұрғын үй қабырғасына ілінді. Салтанатты шараға спортшының көзін көрген әріптестері, шәкірттері, достары мен туыстары жиналды. Олар өз естеліктерімен бөлісіп, ескерткіш тақта жанына гүл шоқтарын қойды. Айта кетейік, Анатолий Храпатый Ақмола өңірінен шыққан 5 дүркін әлем чемпионы, 5 дүркін Еуропа чемпионы және Олимпиада ойындарының жеңімпазы. Көзі тірісінде төрткүл дүниеге танымал спортшыларды тәрбиелеп үлгерді. Енді оның еңбек жолын кеңінен насихаттап, ізбасарларын дайындау үшін Анатолий Храпатый атындағы дәстүрлі республикалық чемпионат ұйымдастырылмақ. Алғашқысы ертең Алматыда басталады. Бұған қоса мамандар алдағы уақытта Анатолий Храпатый есімін Астанадағы көшелердің біріне беруді де жоспарлап отыр. Анатолий Михайлович Храпатый сияқты азаматтар шынында біртуар азамат. Өкінішке орай біз бүгінгі күнге біздің қатарымызда жоқ. Бірақ та ылғиды ол кісінің есімі мәңгілікке тарихта, біздің естерімізде, жүректерімізде қалады. Қазір біз былайша осы Қазақстан дүние жүзінде футболдан екінші шалатеге біз күлеміз. Күлкі келеді онда. Америка ауыр атлетикада біз бүгін мінекей елімізде дүние жүзінде белгілі халықпыз. Енді ойлаймын, осы болашақта Анатолийдің ізін басып талай қазақ жігіттеріміз шығады деп.